Жаңа әліпбидің жаңалықтары осындай тақырыппен қапшағайда латын алфавитінің ереже емлелерін түсіндіруге арналған басқосу өтті. Шараны Шайсултан Шаяхметов атындағы тіл қазына ұлттық ғылыми практикалық орталығының өкілдері келіп өткізді. Елбасы 19 ақпанда соңғы графиканы бекіткенін бүкіл ел біледі. Жаңа әліпбиді зерделеуде 4 ірі жұмыс тобы құрылған. Олар орфографиялық, әдістемелік, терминологиялық, сондай-ақ ақпараттық және техникалық жұмыс топтары. Ал Байтұрсынов атындағы тіл білімі институты әзірлеген емле ережелер бүгінде көптің талқысына ұсынылып отыр. Жаңа әліпбиде кирилл қарпіндегі ұлттық тілге жат 8 әріп қысқартылған. 6 әріптің басына нүкте қойылып, жіңішке дыбыстыларға айналса, тек ш мен ч әріптері біріккен таңбалармен берілген. Тіл мамандары жаңа әліпбидің басты жаңалығы енді кірме сөздер төл заңдылықтарымызға бағынып айналатынын жеткізді. Мысалы, өзге тілден енген сөздерді айтқанда бәтіңке, пәлте, пойыз, мәшине, Мәскеу деген сияқты төл дыбыстарымызға бейімдеп дыбыстайтын боламыз, деді. Ал жаңа графикаға көшудің тағы да бір тиімді тұсы жаһандану көшінен қалмай, ғылым мен техника тетігін тез әрі оңай жолмен меңгеруде мүмкіндік береді, деп отыр. Халық қашан өзінің өмірін жоспарлай алады? Қашан өзі іштей түлеп жаңғырылады? Ол халықтың рухы тәуелсіз болғаны істейді. Ал соның тәуелсіздің таңбасы, соның белгісі, біз енді тәуелсіз деп айтамыз, тәуелсіз жазамыз, тәуелсіз ойлаймыз, тәуелсіз армандаймыз. Бірақ оның көрінетін көзбен көріп, қолмен ұстайтын нәрсесіне ол таңба, ол әліпби, ол тіл.